Şimkent қаласында азық-түлік бағасын тұрақты ұстап тұру мақсатында арнайы қордан 5,7 миллиард теңге бөлінді. Соның арқасында қазір қаладағы 40 сауда орнында көпшілік тұтынатын тауарлар арзандады. Мегаполисте жыл басынан бері 19 түрлі азық-түліктің бағасы ұдайы бақылауда. Қазір барлық дүкендерде халық көп тұтынатын нан, сүт, ет, жұмыртқа мен көкөністің түр-түрі сөрелерде самсап тұр. Бағада ешқандай өзгеріс жоқ. Көкөністерді нормальный ценалар вроде нормальный сияқты мен өткенде келіп бір 10 күн бұрын алғам тура осы ценалар болып тұр қазір көкөністерге. Ірі сауда орындарында баға тұрақты болғанымен кейбір базарларда әлеуметтік маңызы бар азық-түлікті әркім қалауынша саудалауда. S1 санатындағы жұмыртқа 33 теңге төңірегінде болу керек, алайда оны қымбатқа сатып жатқандары да кезікті. 42-ден аламыз, 2-3 теңге қойып сатамыз. Ет сататындар да құйтырқы әрекетке көшкен, сөрелерде баға жазылмаған, сондықтан саудагерлер ебін тауып қулыққа басады. Кердің еті сеніктерген, сеніктерген. Ауысты ауыстыра бір, сенігі ауыстыра қиын емес. Ауысқанда бағаны тұрақ ұстап отыру керек. Әкімдік кіріс басқармасы қызметкерлерінен жасақталған жұмыс тобы апта сайын сауда орындарын аралап мұндай жағдайларды жіті тексеруде. Әзірге бағаны тым аспандатып жібергендер жоқ. Сынушылар тарапынан әлеуметтік желі арқылы түсіп жатыр. Біз оған сол кәсіпкерлік өкілімен тікелей байланысып, оған түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, нәтижесін шығарып отырмыз. Бүгінгі таңда Шымкентте 30 мың тоннаға жуық әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің қоры бар. Мамандардың айтуынша, бұл алдағы 6 айға жеткілікті. Шымкент қаласынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.